Мына енді замогымыздың қалған бөлігі бар ғой, түспей қалған, сол жерін тігіп алып жатырмық. Енді замогымызды жауып дайын болды. Замогымыз өте әдемі шықты, көрінбейді замок. Енді аптачкамызбен жұмыс жасаймыз. Жаңа көрсеткен жерімді осылай зигзаг тіспен тігіп аламыз жандарын. Енді осылай құрастырып бір тіспен тігіп шығамыз. Бірінші енемен түйреп аламыз. Тігетін жерімізді закрепка береміз басында, соңында закрепка беріп, ұмытпаңыздар, осылай тігіп аламыз бір тіспенен. Енді екі бүктеп ортасын тауып кішкене қайшымен белгілеп аламыз. Көйлектің де мойын жағынан осылай ортасын тауып ине түйреп аламыз. Мына белгілеп алған жерін екеуін қосып бір-бірімен ине түйреп, екі жағына түйреп аламыз инені. Одан кейін сызықтарды бір-біріне келтіріп, мойындағы сол сызықтарды біріктіріп ине түйреп аламыз. Одан кейін орталарына ине түйреп шығамыз осылай тігетін жерімізге. Жақын түйресеңіздер жақсы жататын, жақсы шығатын болады тігісіміз. Енді бір тігіспенен тігіп шығамыз, айналдырып 1 сантиметр, 1,5 сантиметр қалдыра отырып. Асықпай тігеміз. Инелерді алып отыруды ұмытпаймыз. Енді жандарын тігіп аламыз, замок жағына қаратып. Закрепка беруді ұмытпаймыз. Әр тігіп бастағанда, тігіп біткенде, аударғанда осындай болып шығады. Екінші жағында солай. Закрепка беріп тігіп аламыз. Енді аударамыз. Аудармай тұрып, бұрыштарын қиып тастаймыз. Осылай қайшыменен қиып шығамыз мойын ойынысын. Одан кейін аударамыз. Аударған кезде жаңағы тартып тұрмау үшін кітте қиып аламыз қайшыменен. Енді үтік басып аламыз. Осындай жастықша қойылғандым. Сықарлап басамыз үтікті. Менің үтігім бұрынғы үтік болғандықтан осындай орамалды сықарлап басып жатырмын. Сіздер пары бар үтікпен бассаңыздар болады. Осылай қолымызбенен дұрыстап, апташкамыз сыртына шығып кетпейтіндей қылып, үтік басып аламыз, тегістеп. Басып болғаннан кейін орамалменен үстін басып суытамыз. Екінші замок жағын басамыз осылай. Жақсылап басамыз. Осымен үстіңгі жағы дайын болды. Енді жаңағы замогымыздың үстінен бір басып аламыз үтікпен. Енді манағы құрақтан қалған 22 сантиметр қылып алдым мен. Енін 9 сантиметр қылып алдым. Өздеріңіздің қалауыңыз бойынша алсаңыздар болады. Білегіңізді өлшеп, соған 3-4 сантиметр қосып өлшеп алсаңыздар болады. Осылай екінші жағын қиып алдым. Осының астыңғы жағына тағы 2 мата қиып аламын осы размерде. Осы 2 манжетке. Содан кейін сол қиып алған матама осылай флизелін жабыстырып аламын. Қатты болып тұру үшін үтік басып аламын. Жақсылап. Одан кейін жаңағы манжетіміздің сыртқы жағына қойып, астыңғы жағына тігіп шығамыз. Бір жағын қалдырып, ұзындық жағынан тігіп шығамыз. Одан кейін лентаны осылай үтік басып аламыз. Бұл жаңағы манжетіміздің жанына керек болады. Жеңімізде 5-6 сантиметр, 7-8 сантиметр қалдырып кетті ғой тікпей. Сол жерге манағы
лентамызды осылай инеменен түйреп кадап чыгабыз. Ортасына келген кезде осылай тіке ине кадап кете береміз. Артық лентаны кыйып тастаймыз. Бір тігіспен жүріп шығамыз. Бұл манжетіміз киген кезімізде білегімізден шығып тұру үшін, қолымыздан оңай киіліп шешілу үшін осындай лента қойып жатырмын. 5-6 сантиметр қалдыра отырып, осындай лента қойып аламыз. Шегімізге инелерді алып отырамыз, закрепка береміз соңында, алдында. Енді инелерді алып тастап, мана бұрышағы осылай шошайып қалған жерді тігіспенен біріктіріп, өзінің алдыңғы тігісімен біріктіріп тігіп жібереміз. Сол кезде бұрышы шығып кетпейтін болады. Енді бірме қою үшін бір тігіспен тігіп аламыз. Себебі мен қиған кезде моделирование жасап алдым жеңімді. Осылай бірме жасау үшін үлкен тігіспенен бір тігіп шығамыз, айналдырып. Бұл бірме жасау үшін қажет бізге. Енді манағы манжетіміздің ұзындық жағына бір жағын қалдырып, қалған 3 бұрышын тігіп шығамыз. Сол көрсеткен бойынша тігіп отырсаңыздар болады. 1,5 сантиметр қалдырып тігіп аламыз. Бұрыштарын қиып тастаймыз аударған кезде, дүмпиіп тұрмау үшін. Содан кейін 1,5 сантиметр ішке қарай тағы тігіп аламыз, закрепка беріп аламыз. Бұл ілгек жай қадау үшін қажет сол жері. Одан кейін манағы жинап алған, тігіп алған жеңімізді осылай екі жағын бірінші инемен түйреп аламыз. Сосын бүрмеге жинап шығамыз. Осылай екі жағын астыңғы жағындағы матаға біріктіріп түйреп аламыз. Осылай бүрме жинап аламыз. Манжетімізбенен бірдей қылып келтіріп аламыз. Одан кейін ине түйреп шығамыз. Дайын болған матамызды осылай бүрмелеп алғаннан кейін бір тігіспен тігіп шығамыз. Асықпай бүрмелерін әдемі қоюға тырысамыз. Менің білегім жіңішке болғандықтан бүрме көп түсіп жатыр. Ал сіздердің білектеріңіз үлкен болып жатса, ол аз түсуі де мүмкін. Енді жеңімізге келдік, аптачкамызды осылай тігіп алдық. Жаңа жеңімізді құрастыратын жерімізге кішкене ілгектің орнына 1 сантиметр, 1,5 сантиметр қалдырып тігіп аламыз. Артық бұрыштарын қиып, осылай бұрыштарын аударамыз. Сол кезде бұрыштарымыз әдемі шығады. Бұрыштарын қиып алсаңыздар, ішкі жағынан артық жіптерін қиып алып тастаймыз. Енді манағы жеңімізге осылай орналастырамыз жеңімізді. Аптачканың астыңғы жаңа тігілген матаға екі шетін келтіріп, бірінші ине түйреп аламыз. Ине түйреп аламыз екі жағына. Бүрмеге тігіп алған тігісімізді тарта отырып, бүрме жинайтын боламыз. Біз бүрме үшін моделирование жасап қиып алдық қой алдын.
Осылай аптачканың өлшеміменен бірдей өлшемге келтіріп, бірме жинап алып, инелерді түйреп отырамыз. Бір жерінде бар, бір жерінде жоқ болып қалмасын, қадағалаймыз. Асықпай, әдемілеп жинап, ине түйреп отырамыз. Сол кезде бізден бірмеміз әдемі шығатын болады. Bir тігіспен тігіп шығамыз енді. Осылай тігіп шығамыз енді, осыларды түйреп алған жерімізді бір тігіспен тігіп шығамыз. Басында закрепка беруді ұмытпаймыз. Тігіп отқан кезде қолымызбенен әдемілеп бүрмелерді ұстап тігіп отырамыз. Әр тіккен сайын инелерімізді алуды ұмытпаймыз. Қауіпсіздік шарасын сақтаймыз. Асықпай тігеміз. Соңында закрепка беруді ұмытпаймыз. Артық жіптерін қиып тастаймыз. Енді алдыңғы аптачкамыздың алдыңғы бойы қалды. Соны тігіп алу үшін осылай 1 сантиметр ішке қайыра отырып, ине түйреп шығамыз. Мен инелерім бәрін басы топыр болып қалған. Дұрыс кірмей жатыр. Осы ине алған кезде де, осында иголкаларды алған кезде де қарап алу керек екен. Новенький инелер менікі. Бірақ басы топыр матаға кірмейді. Жырт жібереді, или тарт жібереді. Сатып алған кезде де соны қарап, қадағалап алсаңыздар болады. Енді басқасын алуға тура келіп тұр. Осылай қолымызбен әдемілеп инелерімізді жақын-жақын түйреп аламыз. Енді бір тігіспенен құрақтың бойында тігістер бар ғой. Сол тігіске жақын отырып тіксеңіздер көрінбей тұратын болады. Закрепка беріп аламыз. Иненің жібін ұстаймыз арт жағынан. Сол кезде ішке қарай кетіп қалмайды жібіміз. Асықпай әдемілеп тігеміз. Инелерді алып отырамыз тігіп атқан кезімізде. Сәл қиындық тудыруы мүмкін, себебі қалың болғандықтан құрақ. Қолымызбенен қалың жерлерін итеріп отырып тігеміз. Осылай екі жеңінде тігіп аламыз. Тігіп болғаннан кейін жағысылап үтік басып аламыз. Ішкі жағынан басамыз, сол кезде бұрыштары әдемі жататын болады. Өздеріңіздің қалауыңыз бойынша ине ілгек немесе жаңағыдай ішінен көрінбей тұратын ілмек қадасаңыздар болады. Енді жеңіміз дайын болды. Екінші жеңімізді дәл солай тігіп аламыз. Етегіміз қалды енді. Соңғы процесс. Мен 2 сантиметрден қайырып 4 сантиметр деп алғаным негізінде. Сөйтсем азалып қалыппын. Сол үшін 1 сантиметрде 2 сантиметр қайтарып осылай тігіп жатырмын. Сіздер осылай тіге алмайтын болсаңыздар, бірінші үтік басып алсаңыздар болады. 10 сантиметр артық алу керек еді негізінде.
Мен 6 сантиметр алғандықтан осылай кішкене қысқалау болып қалмасын деп 1 сантиметрден тігіп алдым. Осымен көйлегіміз дайын. Жақсылап үтік басып аламыз. Артық жіптерін бәрін қиып алып тастаймыз. Осымен дайын көйлегіміз. Міне бітті. Сіздерге сәттілік қыздар. Қай өлшемде де тіксеңіздер де болады. Өзінің лекаласымен тіксеңіздер де болады астыңғы жағындағы.